15 жыл еңбектеніп қазақ эстрадасын бір белеске жеткізген сазгер Естай Әлекеев 2009 жылы алғашқы шығармашылық кешін өткізген. Алайда халық алдында есеп беру сәті қайта жеткендей. Өнерге ең бірінші қазақтың қара домбырасын арқалап келген болатынмын. Бірақ оның заманы болған жоқ па? Кім білсін, адам жеңіл нәрселерге қарай ағыса беретіні сөзсіз. Осылайша өкініші мен өтінішін білдірген өнердің қамқоршысы қара домбыраның сүйемелдеуімен концерт бергелі отыр. Ештен кеш шақ дейді, Құдай қаласа, соны қолға алайын деген мақсатпен әзірге айтарым атты осы шығармашылық кешімді өткізгелі жатырмын. Естай ағаның сөздерінде ауыр зіл жатқан байқау қиын емес, тіпті бұқараға айтар назы көп. Болашақта не айтам білмеймін ғой әйгерім. Сондықтан да болашақта не айтатымды білмегендіктен мен осы әзірге айтарым. Ақын 18-дің баспалдағы мен 40-тың табалдырығына дейін жинаған дүниелерінің қоржынын ашпақшы. Осы домбыраға біреу жиналама, домбырамен концерт берейін деп жатыр екен. Осы оған келеме адам деген кезде сағың сынып қайтады. Осы секілді қаңсық сөздердің көп тарамауы үшін Естай Әлекеев қалтасын біраз жұқартып, дәстүрді жандандыруға тер төгуде. Дегенмен ел ағасы тон жағасыз болмайды. Асыл ағаларым бар, ауыз толтырып айтатын. Менің сағымды сындырғандардан менің еңсемді көтергендер көп болды. Сол үшін мен қазақ елінің осындай асыл азаматтары бар екен, өнерді өлтірмейтін азаматтар бар екеніне шын жүректен соларға алғысым білдірмекпін. Аталмыш кеште терме әнжырлар шырқалат, оған қоса домбыра үні поэзиямен өрнектелгелі отыр. Жүк түспей қойды арқамнан, шерімді қалай тарқатам, жанымды құрбан қылар ем, жанымды ұқса бір адам. Құрметті көрермен, шулы думандардан шаршасаңыз, рухани байып рахаттана демалуға керемет мүмкіндік бар. Асығыңыз!